Қайырлы күн баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен денсаулыққа өте пайдалы, қан аздықта көмектесетін, гемоглобин көтеретін, осындай сиырдың бауырынан жасалатын паштетпен бөлісетін боламын. Алдымен қызып тұрған майымызға пиязымызды салып, жақсылап сарғайғанша қуырып алатын боламыз. Пиязымыз сарғыш түс болғаннан кейін осылай сәбізімізді салып, сәбізіміз жұмсарғанша 5-10 минуттай қуырып алатын боламыз. Дәміне қарай тұз салып, тағы да қақпағын жауып, 5 минутқа қоятын боламыз. Сәбіз жұмсарғаннан кейін бауырды турап салып, суы шыққанша қуырамыз. Жақсылап араластырып алатын боламыз. Яғни бізге артық суы қажет емес, суы шыққанша қуырамыз. Бауыр өз сөлін шығарып, осылай пісіп шықты. Бірақ біз бұл сөлді қолданбаймыз. Тек өзін салып, бөлек ыдысқа салып, суытып аламыз да, блендер немесе мясорубканың көмегімен езіп алатын боламыз. Өте дәмді болып шығады, және балалар да сүйсініп жейді. Денсаулыққа өте пайдалы. Мінекей, егер де менің видеом сіздерге ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Нұргүл.